Руслар Кременчук шеріндегі тижерет мерkezini ракетанен ұжым етті. Бұны Полтава вилиетінің Арби мемориетінің yolbaşçısı Дмитро Лунин білдірді. Ракета ұрғаны вақыт тижерет мерkezінде бинге яқын зәретші бұлынайды. Яңғыжы экім полис хадимлері қаза ерінде чалыша. Малым олғаны кібі екі инсан әлі қолған, 20 кіші яраланған. Олардан 9-ның алы ағырдыр. Яңғын 10.000 квадрат метрден зияды мейданны қаплап алған. Ежғалжылер Лысачанск шерінен женебіні қыршавға алмаға тұрышып артиллерия системалары ве авиацияның ұжыметі. Бұны баш тапта білдірділер. Украина майжылері Лысачанск женебіндегі Вовчаяревка қасабасы жыварында дұшманға мұнасеп қаршылық көстері. Верхне Каменка көй янында руслар чоқ ғайыпқа ұғырап чекілді. Дұшман Славянск yönelişінде илерілемеге тұрыша. Бахмут шарқында есе Барселянен атеш ача. Ама Украина мұдафа ветлері ежғалжылерге қаршылық көстері. Удар армійської авіації зафіксовано біля Покровського. Наші воїни виявили та знешкодили диверсійно-розвідувальні групи поблизу Спірного та Яковлівки, а також відбили штурм в напрямку Клинового. Ворожий наступ в районах населених пунктів Берестове та Вершина зупинено. Окупанти відійшли. Противник проводить облаштування нових позицій, зокрема і блокпостів у районі Миколаївки. Ежғалжылерінен берабер Украинаға қаршы женклешкен вақыт елек олған Қырым сакинлерінің ярысы Украина ватандашлары еді. Бұны Украина президентінің Қырымдаки даими темсілжілігінде ачық мен баларға атиф етіп білдірділер. Женг башлағанынан берілі июннің ярысына қадар. Ежғал етілген ярымадада ең азындан 107 рус арбиі көмілді. Олардан 56 рашист Украина ватандашыдыр. Яғни Қырымда ежғалден евел доғған еділер. Фақат темсілжілікте қайдеткенлеріне көре Русия тарafında женклешкен Украина vatandaşlarının miqdarı da çok olabilir. Çünkü bazı işgalcilerinin көмілмесі hakkında malumat aydınlatılmay. Şu sırada işgalciler memuriyetleri teşvikatçı faaliyetinin uğraşmağa devam etti. Керівництво окупаційних адміністрацій продовжує ініціювати проведення масових заходів у всіх містах окупованого Криму для пропаганди збройної агресії проти України. Заходи прив'язують до російських або радянських псевдоісторичних подій і дат. Зокрема, ряд таких подій в окупованому Криму провели до 22 червня, де прирівнювали історії та радянських військових з часів Другої світової війни до російських військових з рашистською символікою Z. Херсоннан ишғал етілген қысманда русқоветшілері 50-ге яқан Қырым татарыны тұтты. Қырым татар ресурс мерkezінің мәліметіне көре, июньнен 20 ве 21 күнлері русқоветшілері Геническ вилаетінде полис тарамаларына кешірген. Июньнен 20-де Новоалексеевка қасабасында тахменен 30 кіші тұтылған. Бір күнден июньнен 21-де Рыкова ве Счастливцева қасабаларында тахменен 20 кіші тұтылған. Тұтылғанларының эксериеті тамыр халық векіллері. Тұтылғанларының бір қысмыны ишғал етілген Қырымға алып кетіп, СИЗОға ташлығанлар. Дигерлерінің тақдиры әлі да белгілі değil. Қырым-татар байрағы Киевдегі devlet müesseselerinin bayrak direklerinde көтерілді. Тантаналы мерасим Хрещатик соқағында Киев мемориетінің бинасы янында өткерілді. Русия Украина пайтақтана күтлеви тарзда ракеталарының ұжым еткеніне бақмадан Меджлис ве Қырым-татар фааллері Қырым-татар байрағы күніне бағышланған тедбір кешірді. Ми сьогодні, піднімаючи кримськотатарський прапор, прапор боротьби за свободу і права, пам'ятаємо і будемо пам'ятати про те, що разом ми зможемо перемогти нашого ворога, що разом ми зможемо звільнити нашу країну, що разом ми зможемо звільнити окупований Крим. Ми висловлюємо підтримку корінному кримсько-татарському народові, нашим побратимам, українцям, які живуть в тимчасово окупованому Криму і залишаються вірними і відданими українській державі.
Украина бе Кырым татар халқынан милли маршлары яңғырағаны вақыт тамғалы мавы байрақ Тарас Шевченко адына Киев Милли университетінің бинасы янында көтерілді. Кырым-татар байрағы күнні Украина тыш ішлерін әзірлігінің бинасында да қайдеттілер. Оскільки ми сьогодні це робимо вперше за умов, коли Київ, столиця, разом з іншими містами піддаються ракетним обстрілам, це достатньо непростий момент навіть бути тут і проявляти мужність, коли ми під сиренами стоїмо і піднімаємо прапор. То мені здається, що дуже важливо розуміти, що все це починалось з Криму. І завжди пам'ятати окупацію Криму 2014 року, наслідки цієї окупації, які безпосередньо повпливали і на ситуацію з корінним народом, кримськими татарами, і на безліч політичних в'язнів, про які я теж скажу, що ми робимо для того, щоб їх звільнити, і на все те, що ми сьогодні називаємо наслідками російської агресії. Украина президентінің Қырымдаки даими темсілжісі Тамила Ташева Қырым-татар байрағы күні қайдетілмек имканы үшін Украина силалы құбетлеріне минидарлық білдірмек керек деді. Тамам арбилеріміз шымды раат яшай білімеміз үшін мүмкін олғаны қадар ершейні япады. Ми не маємо зупинити своє життя повністю, ми маємо боротися. І, власне, цей день, він в тому числі громадян наших із числа кримських татар, дає певний дух і силу для боротьби. Тому що кожен наш громадянин насправді бореться за державу і щось своє. І я впевнена, що кожен громадянин України кримсько-татарського походження, він воює на фронті за нашу державу спільну, державу Україна, і бореться за Крим. Екі байрақ бір девлет бұшы әрнен Украинада Қырым-татар байрағы күненді 8 ел девамында қайдетілі. Тама бұл байрақ ярмада ишғал етілген сон Қырымнан Украинанен бірлігі бе тамыр халқынан рус ишғалжелеріне қаршы күрешнің тимсалі олды. Это вещи, которые для нас очевидны, но хотелось бы, чтобы это понимали бы все. За пределами Украины у нас, у крымских татар, как и у украинцев этнических, нет иной своей территории, своего государства, и мы можем сохраниться или здесь, или нас вообще не будет на свете. То, кстати, чего сейчас хочет Москва. Ее цель – уничтожение украинского государства, а это означает смерть и украинской нации, этнической нации, и крымско-татарской нации тоже. 1917 сенесі бірінші құрылтай өткерілгені вақыт алтын тамғалы мавы байрақ Қырым-татар халқының милли байрағы оларақ сечілді. 1991 сенесі Қырымда екінші құрылтайының делегатлары алтын тамғалы мавы байрақ илереде де миллетінің темсалі ол жағына таздықлады. 1917 сенесі бірінші құрылтайда таздықланғанындан бүгінгі күнге қадар Киевдегі Қырым еві янында Қырым-татар халқының милли байрағы тарихына ресімлерді тақдим еттілер. Қырым-татар халқының лидері Мустафа Джемилев қайдеткеніне көре 1991 сенесі құрылтай делегатлары арасында милли байрақ оларақ насыл байрақ таздықланмасы бойынша сыжақ мұнақашалар кешірілген. Совет режимі тарафындан ола білген телекеге бақмадан құрылтай о заман алтын тамғалы мавы кетенні милли байрақ оларақ таздықлады дей. Этот флаг тамга, такой флаг давно уже пользовался нашей крымско-татарской диаспорой. И вот он теперь пришел в крымскую землю. Война, начатая Российской Федерацией в 2014 году в Крыму, она и завершится в Крыму. Саваш Крымда башланды, Крымда да бітecek. Қырымда Қырым-татар байрағы бойында жемаат позиция көстерілі оларақ сайлады адвокат Николай Полозов. Қырым ярымадасы рус ишғалжелерінден азат етілмесі үшін күрешкен ве юрегінде Қырымға севгі олғанлар Қырым-татар милли байрағы күнні қайдетілерді адвокат. На мой взгляд, сейчас действительно в Крыму это символ борьбы. Потому что уже были определенные попытки запрета, какие-то проводились
Ну, скажем так, российскую власть крымско-татарские флаги раздражают. Российскую власть раздражает то, что крымские татары не оказались запуганы, то, что они проводят акции, то, что они в день флага поднимаются там на вершины различных крымских гор. И вот в этих малых делах как раз и происходит единение, и даже в условиях жесточайшей оккупации люди находят в себе силы бороться. Бу сене женг себебінден Украинаның сербес территориясында Қырым-татар байрағы күніне бағышланған күтлеви тедбірлер өткерілмеді. Львив шерінде анда мечбурен көчіп келген. Ишғал етілген ярымадада вет жебеде күрешмеге девам еткен Қырым-татарларға қол тұтмақ үшін алтын тамғалы мавы байрақ ерлі мемориетінің бинасы янында көтерілді. Для всіх українців важливий день. Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Це наш український прапор в місті Лева. Ще раз всі підтверджуємо і показуємо, що Крим – це Україна, був, є і буде. Даю наказ підняти прапор на головній площі міста Львова, площі Ринок. Прошу. Bazı sokaklar, kahvehane ve restoranlar kırışlarında Kırım-tatарларның birдемлек көстермек için Kırım-tatar bayrakları asıldı. Көчіп келген балалар için мастер-класс teşkil etildi. Ular bayrakның resimlerini yapıp bayrakның tarixi hakkında dinledi. Bunun beraber ballar Ukrainаны корчалаған арбилерге мектuplar yazdı. Більше тішить, що кольори українського прапору і кримськотатарського прапору дуже подібні. Це не просто так. У нас дуже багато спільного, і кольори, і орнамент, і мова. Я знаю, близько 4 тисяч слов в українській мові мають кримськотатарські, кримські прапори. Жебеде ишгалчилерге каршы күрешкен Кырым-татарлар флешмобқа қошылып, ичтимai ағларда милли байрақ ile фоторесімлерінен пайлашты. Bazıları hatta hayırlaf videosunu çekti. Selam aleyküm saygılı cemaat. Biz askerler 103. brigadanın 62. batalyonunun can yürekten sizni milli bayrak gününden hayırlaymiz. В нашому батальйоні служать кримські татари, і ми з фронту хочемо привітати всіх кримських татар з Днем національного прапору і побажати всім нам перемоги, за якою нарешті настане мир, а разом з ним і деокупація українського Криму. Іншаллах. Слава Україні! Героям слава! Avropa paytaxtlarında Ukraina elçiliklerinin binaları yanında Kırım-tatar bayrağını devlet bayraklarının beraber көтерділер. Polonya'da Ukraina elçisi Vasil Zvarıç айтқанына көре, Ukraina tamır халқының bayrağı бойсунмағанлық, кувет, күреш ve serbestlik timsali oldu. Це символ нашої єдності українців і кримських татар. Це символ нашої непереможності як українців, так і кримських татар. І це символ нашого майбутнього. Разом ми будуємо майбутнє, разом ми будуємо українську державу, разом ми йдемо в Європейський Союз, разом ми перемагаємо. І ніколи нікому не вдасться нас залякати, так як це робить сьогодні Путін. Він переможний, а Україна і кримські татари, і українці не переможні. Слава Україні, слава кримським татарам. Рига шерінде onlarca insan Kırım-tatar ve Ukrayn bayraklarını ellerinde tutup Rus elçiliğinin binasına geldi. Kırım-tatar milli marşını yangıratıp ellerinde Kırım-tatar siyasi mabuslarının fotoresimlerinin plakatlarını tutup cenkini toxtatmağa talap ettiler. Крым – это Украина! Россия оккупант! Россия оккупант! Şimdi dünyanın çeşit köşelerinde yaşayan Kırım-tatar yaşları birleşip Herkes sevgen Doğan Yerim adlı yerini icra etti. Men isterim yurdumda kalsın dostlarımın eli.